Шығыс қазақстандық кәсіпкерлер жылудың бағасы қымбаттап кеттеп наразылық білдіріп жатыр. Осы өңірдегі Глубокое ауданында түрлі сала бойынша жеке кәсіп ашып табыс тауып отырған азаматтар 2020 жыл басталғалы бері баға 2-3 есеге дейін көтеріліп дейді. Осының кесірінен қарызға батқан шаруа иелері жағдайы тез арада реттелмесе жұмыстарын тоқтатпақшы. Араларында қазірдің өзінде кәсібінен айырылып қалған азаматтар да бар екен. Жанна Мамырханова есімді бұл кәсіпкер Глубокое ауданының орталығындағы дәмхана ғимаратын жылытуға кететін шығынды ай сайын төлесе де бәрі бір қарыз болып қалған. Жылуды пайдаланатын батареяларда шағын дейді. Қаңтар айынан бастап түбіртектегі баға бұрынғысынан қымбаттап кеткен. Қазіргі кезде менің қарызым 600 мың теңгеден асып кетті. Бірақ ай сайын жылу үшін бұрын төлегенде 70 мың теңге төлеп отырмын. Аяқ асты келген қымбатшылықтың қиындығын мына жатақхананың қожайыны да көріп отырғанын айтып ашынды. Жаңа жылға дейін ай сайын 260 мың теңгеден төлеп келген екен. Баға өзгерген соң бірден 740 мың теңге берешек болып қалыпты. Бұндай кәсіпкерлер бірнешеу. Бірақ ешқандай шара қолданбады, әкімдіктен ешбір жауап та болмады. Қарызды төлемесеңдер сотқа береміз дейді. Онда жатақханадағы адамдарды шығарып жауап тастағаннан басқа амалым жоқ. Один предприниматель у нас вот как раз из-за повышения. Өзіміз секілді кәсіпкердің бірі осы тарифтің көтерілуінен жұмысын тоқтатты. Міне бүгін ғана кездесіп сөйлестім. Төлейтін жағдайы болмаған соң амалсыз жұмыссыз қалды. Түрлі саладағы кәсіпкерлер аудан әкімдігінен бастап өзге де тиісті мекемелерге шағымдансақта ешбір нәтиже шықпады дейді. Ауданның жылу беруші ұжымы да бағаның өзгеретінін ескертпеді деп ренжулі. Ал жылуға жауапты мекеме қызметкерлері ескертуге міндетті емес екендерін айтты. Біздің есептеріміз, біздің ойымызша бұл дұрыс. Аталған енді мәселе бойынша біз бәрібірде сотқа шағымданатын боламыз. Бұл мәселені сотта шешетін боламыз. Қосып айтатын бұл жерде тариф, яғни тарифтің өзі ол өзгертілген жоқ. Яғни қолданған жылуды есептеу тәсілі өзгерген. Бұған дейін реттелген бағаға қатысты екі нормативті құжаттың бірі 2004 жылы, енді бірі 2017 жылы күшін жойған екен. Алайда ол құжат жайын 2020 жылға дейін ешкім ескермеген. Енді кәсіпкерлер бізді ескермесе жұмысымызды толықтай тоқтатамыз деп налып отыр. Жан Болат, Санияз информбюро, Шығыс Қазақстан облысы.